Қалай көрші, братан? Қалай, інім, амансың ба? Жақсы, шүкір. Че там, не істеп отырсың, братан? Отырғам жүгіріп. Отырсың ғой, жүгірмейсің бе енді? Сол жүгіруге деп шыққам ғой, сол жүгіре алмай жатырмын. Жылайым кетіп қалып жатыр вообще. Үйдегілер маған ақшаны да беремін, айтқан бәрін істеймін деді. По-любому жүгіре алмай жатырмын, жылайым жоқ. Отыра алмайсың осылай. Ой, братан, мен саған көмектесейін ба? Да, көмектесе алмайсың де мен саған. Ой, ініңмін ғой, братан, көмектесемін. А көмектесші, қалай көмектесесің? Короче, бүйтесің, братан. Бүйтесің да, бүйтесің да. Ей, ёп. Су, су. Су ма, братан? Сука. А? Мен сені айырамын. Ой, братан, жүгірттім ғой, көмектестім ғой. А, мен жүгіріп тастап болған, де? Онда күнде шығып тұр осылай, Бірақ жай жүр. Осыдан шықпасаң, айырам, түсіндің. Қызық болсын, бір анекдот айтып берейін. Баяғыда келіндер мен енелер бәрі қайыққа отырып. Анекдот, анекдот. Баяғыда келіндер мен енелер қайыққа отырып көлге шықпай ма? Бөлек-бөлек шығады. А, иә, бөлек-бөлек шықпай ма? Сөйтіп бір күні ана келіндердің қайығы суға батып кетті. Ей, ей, келіндердікі емес қой. А, енелердікі, енелердің несі суға батып кетті. Бір күні андай енелер мен келіндердің барлығы қайыққа отырып неге шығады ғой? Көлге, көлге шығады, көлге. И бір күні ана енелер бүйтіп келе жатпай ма? Келе жатқан кезде енелер суға батып кетеді ғой. Көмектес, суға батып жатады. Келіндердің бәрі деп күліп жатады. Ана бір серьезный досым бір анекдот айтып береді. Анау анекдотқа жыртыласың, ал бұл келіндердің Папа, болыңыз енді, кеттік. Папа, жарайды онда. Қайтарда мені алып кетуді ұмытпа. Жарайды. Алло, да, родной? Қалайсың, брат? Жақсы, брат. Не істеп отырсың? Сол қалада жүргем, машинамен жаңа папаны апарып тастағам. Брат, қазір кешке ауылда мамалар келеді. Соған қыдыртайық. Болды онда, брат, қазір келем, дайын отыршы. Все, брат, от души. Алло, да, жаным. Жан, кешке қыздармен киноға баратын едік, мені үйден алып кетші. Қазір, жан, тұра тұр, мына жақта екінші линия звондап жатыр, тұра тұр. Да, братан? Қалай жағдай, братишка? Жақсы, братан. Машина алыпсың ғой, братишка, құтты болсын. Братишка, мен банядан алып кетші. Күтіп отырмын сені, давай, давай, давай. Болды, братан. Алло, все, все, болды, болды, давай, давай. Жақсы, жақсы, жақсы. Кешіріңіз, мынау менің орным. Тұрыңыз. Sorry, мен сізді түсініп тұрған жоқпын. Жоқ, мынау менің орным. Сен орнынан тұршы, мен конференция болайын деп жатыр. Сен фотографсың ба, баршы бар. Давай, бол. Sorry, мен түсініп тұрған жоқпын сізді. Мен саған соңғы рет айтамын, мен настроением жоқ. Басқаша сөйлесемін. Давай, тұршы бұл орнынан. Мен сізді түсініп тұрған жоқпын. Сен бар ғой. О, sorry, sorry. Мен сізді енді ғана түсіндім. Отырыңыз. Болды, давай, түсінсең сол. Сендерге бар ғой, осылай түсіндірмесе вообще түсінбейсіңдер сендер. Chambea, ala, cabrón, ya no te quedan. ¿Cómo decir que me parte en mil la esquinita de mi hueso? Que han caído los esquemas de mi vida, ahora que todo era perfecto. Y algo más que eso, me sorbiste el seso y me desciende el peso. ¿Cómo decir que me parte en mil la esquinita de mi hueso? Que han caído. Раздеваю тебя догола, душу догола. Раньше где была, раньше где была. Жан, қарның ашып кетті ғой. Та тиын беремін, бірақ өзің алып келші, а? Мына іште магазин тұр, өзің жейтін. Маған су ала сал. Раньше где Жан, уже келіп қойдың ба, не? Қандай жан? Мен ағасымын оның. Енді оған жоласаң түсіндің ба, таяқ жейсің. Братан, жолайсың дегенде Біз бір бірімізді сүйеміз ғой. Ей, мынаны сүйесің қазір, түсіндің ба? Қалайсың? Жаным, біз екеуміз жүре алмаймыз. Неге? Ренжіме. Жаным, ойнап жатырмын ғой потом. Жылама, жаным. Сүйемін ғой сені, жаным. Бұл колобок. Колобокта дене жоқ. Колобок негізі дворында бірінші атаман. Любоймен күш салыстырады. Ал бұл қарсыласы Дамир. Дворда екінші атаман. Дворда негізі екі ақ бала тұрады. Секіре алмайтын шегіртке көшеді жаяу қалды, жалғыз қалды, тағдырдың басқа осы салғаны, досы жоқ, қошы жоқ көңілге. Я ойнамаймын. Ойнамаймын, өтірік. Не үшін не ойнайсың? Ана сенің жақ күшті. Болмаса мына жаққа тұр бар, мен ұрлаймын. Ұттым ғой мен, негізі сүйу керекпін ғой. Жоқ, жоқ, сенің жақ күшті болып тұр қазір. Мықты болсаң ана жақтан дәлелдей ал. Давай. Саламайды, ойнамаймын мен. Не үшін ойнамайсың? Сен менің орнымда ұттың ғой, болмайды. Не үшін бағана ұттым? Детство, детство, ты куда бежишь? Босс, кешіріңіз, кешігіп қалыппын тағы. Сен тағы кешіктің ғой. Басеке, кешігіп қалыппын, қазір келе жатырмын, келе жатырмын, келе жатырмын. Кешігіп қалыппын, басеке, қазір барам, барам. Товарды әкелдіңдер ма? Басеке, басеке, товар міне. Алып келдім, кешігіп қалыппын жаңа. Қанша жерден кешігіп жүрсем де, сізге адалдығымды көрсетсем, басеке, қарада тұрыңыз. Басеке! Босс, сізсіз өмір босс. Сен тағы кешіктің ғой. Енді кешікпеймін, босс. Ренжіме, значит, түсіп тұрасыз ба? Мына жерде тұруға болмайды. Не болды? Кімді күтіп тұрсыз? Жігітімді күтіп тұрмын. Жігітімді? Енді қазақтың жігіттері кешікпеуші еді? Вот именно қазақ емес, қытай ғой. Қытай? Қарындас, не айтып отырсың сен? Қандай қытай? Қазақтың жігіттері жетпей ма сендерге? Қытайлардың ана біздің жерімізді алып жатқан аз ба сендерге? Енді сендер қыздарға шықты. Сендер үшін соғысу ғана қалды ғой бізге. Өзіңді ойламасаң да, арттағы өсіп келе жатқан кішкентай ұрпақтарды ойла. Рахмет ағай сізге. О, Марго, соберись. Главное, духом не падай. Давай. Yeah, yeah, go get the strap. Yeah, yeah, go get the strap. Yeah, yeah, go get the strap. Go get the strap. Nigga, go get the